Asıl sözün sipattarın bilu tek ağınğa ğana emes, bar adamğa kerek dep Ahmet Baytursunul aytqan ed. Bizde Abayda tanu tek söz jazatın adamğa ğana emes, jalpı qazaqqa qazaq bolmısın qalıptastıruğa kerek dep oy tüyetin edik. Armardaqta ağayın bağdarlamanın bugünkü qonağı filologiya ğılımdarının kandidatı docent Laura Ноғайбек қызы. Лаура Ноғайбек қызы, бүгін біздің бағдарламаға сұхбат беруге келіскеніңіз үшін алғысымызды айтамыз біріншіден. Екіншіден, елдегі мына карантин жағдайына байланысты біз Skype арқылы бағдарламаны түсіріп жатырмыз. Бүгінгі бағдарламада Абайдың қай шығармасын оқимыз? Қараша 790-ның сол бірі. Мархабат. Абайдың көпшілікте кең тараған Қараша 790 мен сол бір екі өлеңіне назар аударғым келеді. Бұл өлеңді негізінен табиғат лирикасына жатқызамыз. Десек те өлеңнің мазмұнына бойласақ, саяси әлеуметтік мәні бар. Мәселен қарайықшы, Қараша 790 мен сол бір екі ай, қыстың басы бір ерте біреуі жай, ерте барсам жерімді жеп қоям деп, ықтырмамен күзеуге отырар бай. Кедейдің өзі жүрер малды бағып, отыруға отын жоқ үзбей жағып, қонған үйін жылытып, тонын илеп, шекпен тігер қатыны бүрсен қағып, жас балаға от та жоқ тұрған маздап, талтайып, қақтан алмай өле жаздап, кемпір шалы бар болса қандай қиын, бір жағынан қысқанда от азын. Кәрі қой ептеп сойған байдың үйі, қай жерінде кедейдің тұрсын күйі, қара қиды ортаққа ұрыспай берсе, о да қылған кедейге үлкен сыйы. Қар жауса да тоңбайды бай баласы, үй-үйі жылы киіз тұтқан айналасы, бай ұлына жалшылы жалынышты ағып жүріп ойнатар көздің жасы. Әкесімен шешесі балан аңдыр, от өзіңдей ит болса ит болсын азғыр-азғыр, асын жөндеп іш алмай қысылады, құрбысына ұялып өңшең жалбыр деп келеді. Бұл өлеңінде Абай не айтқысы келді? Бұл бір сол кезеңдегі бір қиын жағдайды суреттеу ма? Иә, әрине. Бұл Абайдың бұл өлеңінде күздің бір суық ызғарлы бір сәтін сол байдың тұрмысы мен кедейдің тұрмысын қатар қою арқылы бір қазақ ауылының бір атмосферасын деп айтуға болады керемет бере білген. Күздің суық суретімен адамдардың қимылы, байдың кедейге іші жылымауы қатар беріліп отырады дағы. Бір жағынан суық қысса кедейді, екінші жағынан байдың пейілінің жылымауына назар аудартады. Демек, бұл жерде бай мен кедейдің арасындағы алауыздық туралы, немесе бір-біріне көңіл толмаушылық туралы айтқысы келген бе? Иә, мысалы қарайықшы, осы Абайдың, мысалы табиғат мезгілін суреттеген сол басқа да өлеңдері бар, иә? Мәселен, сұр бұлт сөзін ұрып қаттайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан, білмеймін тойғаныма, тоңғаныма, ат ойнап құлын қашқан, тай жарысқан деген бір өлеңі бар. Бұл бір күздің бір басталуы, бір әдемі шағы бір суреттелсе, ал мынау Қараша 790-ның сол бір екі ай деген сол өлеңнің бір жалғасы іспеттес. Күздің соңғы күндері, қыстың бастапқы бір кезеңдерін айтып отыр, оған бастапқы шумағында мысал айтады. Байдың ерте барсам жерімді жеп қоямын деп, ықтырмамен күзеуге отырар бай дейді. Бұл дегеніңіз, мынау біраз үнемшілдік, ертеңгісін ойлап, үнемдеп көшпей отырған байдың ықтырмада оның жағдайы жақсы шағы суреттелсе, ал кедейдің бір қиналған түсі, отыны жоқ, далада мал бағып жүр, жыртығын жамап, тонын илеп отырған байқұс әйел, асын іше алмай отырған бала, осы кезін қатар қойып суреттеп береді. Негізі Абайдың қай шығармасын алсақ та бұл қоғамдағы өзекті мәселені өлең арқылы жеткізіп отырған, иә? Иә.
қай өлімде мысалы Абайдың өмір сүрген кезеңі тіпті оның махаббат лирикасы болсын табиғат лирикасы болсын саяси әлеуметтік лирикасы болсын қай өлімінде де кәдімгі Абай кезеңін бізге ашып береді. Қана мысалы кедейдің жағдайы қандай, мысалы байдың жағдайы қандай, тұрмыс ауыртпашылығы қандай, мысалы феодалдар, мысалы таптық көзқарас дегеннің барлығын осы байдың Абайдың шығармасынан анық көруге болады. Осы өлеңнің өлімнің өзі туралы бір дерек бар. Өлімнің шығу себеп-салдары туралы. Абайдың баласы Тұрағұл әкем Абай туралы деген қолжазбасында былай деген екен. Абайдың ағасы Тәңірберді мен бәйбішесі немересі Дінислам туралы айтады да, сол Дінислам сыртқа шығып өзінің құрбыларымен бірге ас ішкісі келеді. Ал оған қарсы болып соның тамағын аңдып ұрсып отырған бәйбішесін көреді Абай. Осыған ыза болып осы өлеңді тудырған екен. Сараңбай мен бәйбішеге ыза болған Абай осы өлімнің жолында айтады, о да өзіңдей ит болсын азғыр-азғыр деп айтуынан бұл Абайдың байға деген бір ұзақорлығы, кедейге деген жанашырлығының жоқтығын бір сынап отыр деуге болады. Енді Абайдың көп өлеңдерінде ол қоғамды сынайды, адамдарды сынайды, бұның барлығы Абайдың көңіл толмаушылығынан шыққан өлең деп ойлайсыз ба, әлде жанашырлықтан туған өлең бе? Екеуі де бар. Абай, мысалы, қалың елім қазағым қайран жұртым деген өлеңінде, қай өлеңінде болса да бір өзінің қазаққа деген жанашырлығы көрінеді. Қалай болады, бұның арты қалай болады деген сияқты бір қорқынышы бар, үрейі бар деуге болады. Нағыз менің феодалдық заманның өкілі дейміз ба, мысалы сол кез қазаққа қалай әсер етті, осының бәрін айта келіп қазаққа бір жол тауып бергісі келеді. Әрине ол жол тауып жан ашығандықтан ол үшін оқуға, ғылымға, білімге, бағана еңбекқорлыққа үндейді. Қайтсем қазақты қазақ қыламын деген бір ой жатыр деуге болады. Еңбек қызмет емес, өмір сүрудің бір құралы деп айтады ғой. Қазіргі кезде мынау челлендж деген бір сәнге айналды ғой. Абайдың 105 жылдығына байланысты көптеген мысалы мектеп оқушыларынан бастап студенттер, үлкен жасы үлкені барлығы да осы өлеңді жатқа айтып жатыр. Бұл бір жағынан қуанамыз. Десек те осы өлеңнің әрбір сөзіне астарын ұғып, Абайдың не айтқысы келгенін, Абай қазір өмір сүрсе не айтатын еді деген мәселеге баса назар аударғым келеді. Рахмет әңгімеңізге. Амандықта әрдайым жүздесейік. Мына елдегі карантин тезірек бітіп, аман есен болайық. Иә, Абайдың тойын карантинсіз жақсы тойлауға жақсы. Әумин, айтқаныңыз келсін. Ал құрметті көрермен, бүгінгі біздің бағдарламада сұхбат берген Лаура Ноғайбекқызы, филология ғылымдарының кандидаты, доцент. Ал мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта болайық.